Түркістандық қариялар таңын жаттығумен бастап, күні бойы тегін ем дом алады. Тіпті тарихи жерлерді аралап, бабалар рухына тағзым жасайды. Аталар шахмат пен бильярд ойнайды. Әжелер құрақ құрап, ұлттық қолөнерді дәріптеп жүр. Осылайша зейнет жасындағы жандар салауатты өмір салтын ұстанып келеді. Құрметті қадірменді Түркістан халқы, мен Өмірәлиев Жетібай екінші топ мүгедегімін. Осы оңалға келгелі үш жыл болды. Көп жетістікті көріп жатырмын. Себебі бұйырды тегін массаж, мына тренажерлер, одан кейін жаттығулар көп, өте көп. Соған мында бір рахмет айтамын. Әсіресе мына осы ұйымдастырған басшыларға, Күл сезімге, алтынайға, оның ішінде мына массаж жасайтын Жандос деген бір керемет жігіт бар. Оның қолынан тек қана массаждың маркі-маркі түрлерін көріп жатырмын. Рахмет, бала шағаларың рәтін көрсін, өссін, өссін, жақсылығын мол, қуанышымыз көп болсын. Аллаху акбар! Бақытгүл Байболова 40 жыл перзентханада жұмыс істеп зейнетке шыққан. 7-8 жыл үйде отырып қалыпты. Қан қысымын көтеріліп, аяқтарын қақсайтын. Орталыққа келгелі өмірге деген құлшынысым артты, дейді зейнеткер. Осы орталыққа келгеніме бір жылдай болды. Жақсы давлением бар еді, тізелерім ауыратын еді. Бәрі жақсы болып қалды. Көңіл күй мына жерде көтеріледі. Өзіңмен қатарыңда бәрін көресің. Медбикелер рахмет. Сұрақтарымызға жауап береді. Көмектеседі. Не үшін упражнение қай жерлерге не екеніне бәрін ерінбей жауап береді. Гимнастика бар, массаж бар, тегін массажы бар, фитошайлары бар. Давлениеміз қайта-қайта өлшеп тұрады. Жақсы үйде отырған, пенсияға шыққан біз қатарлы қатарластарымызға келсін дейміз бәріне. Жақсы, бәрі тегін. Рахмет. Түркістан қаласында құрмет демалысына шыққан қала тұрғындарының спортпен шұғылданып, тынығуына барлық мүмкіндік бар. Мұндай қызмет түрлерін белсенді өмір сүру әлеуметтік медициналық орталығы көрсетеді. Қала әкімдігінің қолдауымен ашылған мекемеде бұдан бөлек зейнеткерлерге дәрігерлер тегін ем-дом жасайды. Белсенді ұзақ өмір сүру орталығының мақсаты ардагерлер мен зейнеткерлерге қамқорлық жасау. Қарт адамдардың өмір сүру сапасын жақсарту. Салауатты өмір сүру мен денсаулығына оң жағдай жасау. Бүгінгі таңда Түркістанда 15 мыңға жуық зейнеткерлер тұрады. Орталықта күнделікті 60-70 зейнеткерлер қызметтерін пайдаланады келіп. Бір айда 150-200-ге адам қызметкерлермен қамтылады. Жыл басынан жоспар бойынша 3000 адамға қызмет көрсету жоспарланып, қазіргі таңда 2000-ға жуық адамға қызмет көрсетіліп жатыр. Орталығымыз 7 бағыт бойынша қызметтермен ұйымдастырылған. Бұл бағытта жұмыстар жалғасуда. Атап айтқан қызметтің 7 бағыты бойынша осы кезге дейін 10000-ға жуық қызмет көрсетіліп келеді. Мұнда зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарға күндізгі сауықтыру, демалыс және сүйемелдеу қызметі көрсетіледі. Орталықта денсаулықты жақсартуға арналған арнайы бөлмелер, массаж кабинеті, зияткерлік ойындар мен бильярд бөлмесі, тұз шахтасы, жаттығу жасауға арналған бөлме де жасақталған. Менің есімім Досмахамбет, фамилиям Есжанов. Бірінші топта зағиппін. Келіп атқаныма 2-3 жыл болды, осы ашылғалы бері. Ай сайын аптасына массаж алып тұрам бір апта, әр айдың понедельнигінен жұмасына дейін. Оның қаған уақыттарда жаңағы бегунок бар, белсебеті бар, аяқ массаждары бар электрический. Сол нелеріменен жаңағы 15 минуттан оның арасында пита шайын ішіп атырмыз. Мынандай тұздары бар, жақсы. Енді күнде келмесек те ай сайын әйтеуір 10 күн келіп кетіп жатырмыз. Жақсы.
директорына рахмет, осы жерде істеп жатқан қыздарға рахмет, медсестра қыздарға. Өздері алып жүреді, өздері бәрін көрсетіп, өздері қадағалап тұрады. Не, қай жағы сізге көбірек ұнайды? Несімен жақсы? Жақсы болған себебі күтіп алады таңертең. Одан кейін барып, ешқандай өшірет жоқ, бәрі уақытылы сағатын минутына дейін жасып қойған. Массажында бәрін уақытысымен жаңа өшірет күттірмейді ешқандай. Қиыншылық жоқ ешқандай. Әсіресе біз сияқты мүгедек зағип адамдарға өте ыңғайлы, қолайлы болып жатыр. Рахмет қыздардың бәрі. Әрі ортамен қауышып. Иә, әрі осындай өзіміздің қатарларымызбен бір-бірімізді іздеп барамайтын адамдар бәрі осы жерде кездесіп, әңгімемізді айтып, кішкене болса да далаға шығып, серуендеп қайтқандай болып жатырмыз. Рахмет бәріне. Асылбекова Алтынай Өмірханқызы, тең қоғам бөлімінің завсекторы. Так, біздің бөлімде 7 бағыт бойынша жұмыс істейміз. Бірінші медициналық қызмет көрсету. Ол жерде бізде массаж, жаңа гимнастика, фитошай, фитобарымыз бар. Одан кейін айкуне, йога, сондай қызметтер көрсетіледі. Барлық нәрсе тегін. Екіншіден бізде құқықтық не бар? Екінші бағытымыз. Ол жерде бізде заңгер жұмыс істейді. Ата-апалардың мәселелері болса, ертең мысалы жер мәселесі болады, балдардың жаңағы ала алмай жатқан бір дау дамайысы болса, барлығына біздің заңгер жұмыс істеп, барлығын шешім табуға тырысады. Үшіншіден экономикалық ең бастысы бұл тең қоғамда. Бұл жерде жұмысқа жарамды мүмкіндігі шектеулі азаматтар жұмысқа жарамды болса, біз оларды қоғамдық жұмысқа, тұрақты жұмысқа орналастыруға сүйемелдейміз. Ең бастысы сосын қайтарымсыз грант бар. Ол жерде жаңағы жеке кәсіпкерлігін ашып, өз кәсіпкерлігін дамытуға үлкен мүмкіндік бар. Енді жұмысқа орналасуға ол кісілерге қиындау болады. Сондықтан осы жаңағы бағдарлама өте тиімді ол кісілерге. Одан кейін әлеуметтік демалу бар. Ол жерде әр жұма күні біздің қызмет алушыларымыз мәдени нелерге, жерлерге жаңағы әулие жерлерге барып демалып, саяхат жасап келеді. Театрға күн салқындаған кезде театр, кинотеатрларға барып саяхаттайды. Одан кейін бізде психолог жұмыс жасайды. Ол жерде жаңағы бұл кісілердің енді ішкі дүниесінде не болып, не қойып жатқанын барлығын сол психологқа айтып, не қылып, бөлісіп, сол жерде үлкен қызмет көрсетеді. Ең бастысы бізде енді көбінесе көңіл бөлетініміз жаңағы экономикалық жағына, жаңағы қайтарымсыз грант дегенге, сосын жаңағы жұмысқа орналасуға, медицина жағына. Ең бастысы ол медицина, массаж қабылдайды. Бұл апалар көбісі таяқпен келіп, қазір таяқтарын тастап, өте керемет көңіл күйде қайтып жатқан жайлары бар. Ашылғанымызға 2 жылдан асты. Басында біз 11 мүмкіндігі шектеулі азаматқа сүйемелдеу көрсетіп, 11-і кәсіп ашып, қазір жұмысын өрлетуде. Одан кейін келесі жыл, былтыр, то есть, енді аздау болып қалды, өйткені бизнес пландары өздеріне жаңағыдай сәйкес болмай қалды. Сондықтан 4 адам и биылда бір 6 адамдай қатысып. Көбінесе бізде енді мал шаруашылығына рұқсат бермеді, сондықтан тауық, бөдене, биыл көбінесе, сосын гүл өсіру болғанда гидропоника деген нәрсе бар бізде, соны дамытып жатыр. Жылдық бізде жоспарымыз 720 мүмкіндігі шектеулі азамат келіп тіркелу керек. Әр ай сайын 60 адам келіп тіркеліп жатыр. Бізде енді ол планға, жоспарға сәйкес емес, келген адамды тіркеп, қызметімізді көрсетіп, осы апалар өзі ынталанып келіп жатыр ғой, осы жақтан қайтқысы келмей үйлеріне, осы жерде азынан кешке дейін жүргісі келіп демалады да, сөйлеседі, әңгімелеседі. Өзімен құрдас кісілер бар бұл жерде, барлығы әйтеуір кішігірім уже араласып, былай семейныйда араласып жатқан жағдайлары бар. Бұл жерден бізде ең айтарлығы, 2 мүмкіндігі шектеулі азамат бас қосып, бір жанұя болып жатқан жағдайлар бар. Мәдени спорттық шарадан бөлек мұнда жерлер қол өнерімен де айналысады. Апалар кесте тігіп, аяқ киім тоқып, білгенін өзгелерге үйретеді. Осылайша ұлттық өнерді де дәріптеп жүр. Сен берген құштардың қанатың
Райса Құтбаева, осы Түркістанның тұрғынымын. Осы неге келгелі бері, осы үйірмелерге қатысып, жақсы өнерді үйреніп атырмыз. Өзіміз тоқиымыз, әрі өзімізге еңбегімізге қосылады. Жақсы, келіңіздер осы жерге белсенді орталыққа. Қатысыңыздар, үйретеміз, үйренеміз. Ұлттық өнерде не үйрендіңіз? Ұлттық өнердің бәрін үйреніп жатырмыз ғой. Киіз басуды үйрендік осы жерден. Сәукелет оқыдық, тақият оқыдық. Бәрін тоқып жатырмыз енді, қолдан келгенін бәрін. Аяқ киім тоқимыз, сумка тоқып жатырмыз өзіміз, әрі өзімізге пайда, әрі осы жерге пайда. Үйренген өзімізге, өзімізге жақсы, үйреткен жұртқа жақсы. Мен Маханова Күрейхан, осы жерге келгеніме шамалы уақыт болса да мен осындай өнерге келіп, осы қол өнері шеберлерінің қасына келіп, үйренген нәрсем көп. Мысалы үшін мына текемет дейміз, сырмақ. Сырмақтың оюларын тігуге де кеше атсалыстым. Одан тапшке тоқып жатырмыз осы апалардың арқасында. Осы біраз үйірмелер бар, би өнері бар, Ұлжан апай беретін. Фитнес бар, зарядкамыз бар, сол қыздарымызға, қызметші қыздарымызға рахмет бірміз айтамыз. Осы Ұлмира қызымызға осы тапшкені тоқытты алғаш кезде. Осы тапшкеге қызығып, міне апалары неше тапшке тоқытысады осы жерде. Осы апаларға танысқаным бар, қуаныштымын осы жерде апаларым бар, әпшелерім, осы кісілердің біразын үйреніп жатырмыз. Қызметкер қыздарымызына Диана бар, Ұлмира бар, Альмира бар. Қыздарын бәрі кішіпейіл, бәрі күтіп алады есің алдынан. Давлениемізді өлшейді бірінші, қандай деп, жағдайлары қандай деп. Сонымен әрқайсымыз ұнатқан жерімізге барып, жаңа жаттығуларымызды жасаймыз. Сыртта да жүреміз, іште де жүреміз. Ұлмира қызымызға рахмет, көп нәрсе үйретті бізге. Мен Өсербай Барайхан, осы орталық мекенде не алып жүрмін. Дем алып жүрмін, келгеніме біраз уақыт болды. Үйренгенім бар, үйренгенім, өз білгенімді осыларға көрсеткенім бар. Осы жердің қызметкерлеріне рахмет, білмегенімізді үйретеді, білгенімізді ортаға салады. Ұлттық өнерден сіз кісілерге не үйретіп отырсыз? Мен мысалына ою жағынан көрпеше тігемін, сосын тоқма тоқимын. Кимешек тігемін, міне осындай нелерім бар, өнерлерім. Білгенімді ортаға саламын, білмегенімді осы қыздардан, осы қызметкер қыздардан үйренемін. Аты жөнім Нұрланова Ұлмира Нұрланқызы, осы орталықта еңбек терапиясында жұмыс жасаймын. Осы жерде өздерінің қолынан келетін, келмесе үйренгісі келетін апалар келіп, әр түрлі өздерінің қолөнер жұмыстарын жасайды. Бұл жерде басты мақсат зейнетке шыққан апалардың көбісінде бұл жаңағыдай инсульт алады, денсаулығына жаңа қартаяды, милары жұмыс жасамай қалады. Солардың барлығын бұл кісілер қолдан жұмыс жасағаны, қолмен жұмыс жасап еңбек еткені, бұрынғы кездерін еске алғандарын барлығы өздеріне пайда. Сол мақсатта көбінесе қолдарының жаңағыдай жұмыс жасаған, жұмыс жасайды, тоқма тоқиды, кезден жұмыс жасайды, илейді. Соның барлығы адам денсаулығына пайдасы болған екен, осы жерге келіп апалар қол өнер жұмыстарын жасап жатыр. Әрине бұл жерде апалардың барлығы өздерінің бұрыннан істеген жұмыстары, әрі қарай оларға таңсық емес, өйткені олардың бала кезден ата бабамыздан қалған қолөнер жұмыстары, ол білмейді емес, біледі апалар. Соны біз олардан білмегенімізді сол кісілерден сұраймыз. Кейінгі заманауи, не дейміз жаңада, қазіргі кездегі жүнді текеметті бұрын апаларымыз жаңа үлкен қылып нелемен жасаса, қазіргі таңда оларды заманауи қылып, кішкене басқаша қылып жасап жатқан дүниелерімізді оларға қазір көрсетіп жатырмыз. Қол жетімді қылып, олар
қазір немерелеріне, шөберелеріне, келіндеріне соларға көрсетіп, соларға тоқып беріп, қуантып жатқан жайлар бар. Енді бұл дайын дүниелер не істейсіз? Бұл дайын дүниелер апаларымыз енді сатып жатыр, сыйлыққа беріледі. Өздерінің жасаған дүниелерін өздері алып кетеді. Әрине тусқан, туған тусқан көп қой, ағайын тусқандар соларды қуантып жатыр. Әлеуметтік медициналық орталықта емдік дене шынықтырудан бастап, қызмет алушылардың кино, сенсорлық бөлме, кітапханада демалуға да мүмкіншіліктері бар. Психолог мамандардан кеңес алып, психологиялық тренингтерге де қатысады. Сіндер қолба күлдана, психолог маманы олам үш жерді сен қоғамның бізге бір айда 60 адам тіркеледі. 60 адамға біз кеңес береміз, тіркейміз, оған көмек береміз. Екіншіден бізде құм терапиясы бар. Ол құм терапиясы өте адам жанына пайдалы. Себебі бұл адамның өзінің қалаған суретін салады. Сол бойынша жанын адамның шаршаған жан тыныштандырады, қалпына келтіреді. Екіншіден адамның өзінің гүл сурет салады, әртүрлі сурет салады. Сол бойынша сосын түстер бар, өзінің қалаған түсін айтады. Маған андай түс ұнайды дейді. Сол бойынша мен суретімен есін қалаған есін қойып, нелерін, суреттерін салып, сол бойынша адам өзінің жанын тыныштандырып, бір 10 минут отырады. Екіншіден бізде сенсорный бөлмесі бар. Келген, тіркелген адамдарды біз апарып түсіндірме жұмыстарын түсіндіреміз. Ол адамның шаршаған жүйке жүйесін қалпына келтіреді олды. Және де оны 5 күн 20 минуттан пайдаланса, өте адамға пайдалы болады. Мына белсенді орталыққа келіп отқан мен Сетқожа Бекзатхан. Мынаны бізге асқаныңызға өте көптен көп ақымшылыққа, мына Күлжанға рахметімізді айтамын. Өйткені осы сұраға келіп, біз өз көңілімізді көтеріп, шахмат ойнап, бильярд ойнап, массаждардың бәрін алып жүрген адамдарымыз бізге өте жақсы нәрсе, керемет болды. Сіздерге де бәріне рахметімізді айтамыз. Осы біздің шалдардың сонша несін көңілін көтеріп, ашып бергендеріне көптен көп рахмет. Ағайын, жамағат, келіңдер, денсаулықты күтіңдер. Әрдайым осыларға келіп, массаждарыңды алып, тренажерыңды алсаңдар, көңілдерің күйі жақсы болады айналайындар. Сол үшін осыларға келіп тұрған жақсы болады айналайындар. Көптен көп рахметімді айтам жамағатқа, Күлжанға, әкімшілікке, бәріне осында ашып бергендеріне рахметімді айтам айналайын.